Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар. Сіздермен бірге Мақпал Асубайқызы және Самал Жантемір. Маңғыстау облысында теңізге қайырлап қалған Ресей танкері залалсыздандырылады. Өңір басшысы Ерал Тоғжанов жауапты мамандарды қабылдап, 1000 тоннаға жуық мұнай қалдықтары сақталған кеменің қоршаған ортаға зардабын жоюды тапсырды. Жұмысқа қажетті техника және құралдармен қамтамасыз ету теңіз шекарашыларына жүктелді. Кеме бортында 900 тоннаға жуық мұнай қалдықтары бар. Тестуанғыш материал күнге қызып жарылуыдан мүмкін. Сондай-ақ экстремал спортшылар танкер палубасынан суға секіріп сүйретке түсірді әдетке айналдырған. Ендігі жерде жағалауда қараусыз қалған су көлігін полицейлер күзетеді. Еске сала кетсек, былтыр күзде Аракс кемесі Қарақия ауданында жағаға шығып қалған еді. Биыл сәуір айында Қазақстан-Ресей мамандары бірлесе тергеу жұмыстарын жүргізген. Сауда мақсатында теңізде жүзу туралы заңға сәйкес кеме иесі бір жыл ішінде табылмаса, теңіз порты әкімшілігі сотқа шағымданып, танкерді мемлекет кірісіне өткізе алады. Бізбен қайта-қайта кеме иесінің арасында хат жазу, хат алмасу, қағаз жүзінде жүріп жатыр. Кемені тез арада қайраннан шығарып, қауіпсіздігін қамтамасыз ету жөнінде. Алайда кеме иесінің бүгінгі таңға дейін ешқандай шара қолданған жоқ. Кеше ғана қаттамалық тапсырма берілді. Бүгін арнайы есеп, арнайы лицензиясы бар осы апатты жұмыстарды болдырмау мақсатында мекемелер бүгін расчет дейді ғой, есептерін алып келеді. Бізде арнайы басқарма бар, қаржы басқармасы. Арнайы есепке сәйкес қаражатты бөлініп, жедел арада жұмыстар басталып кетеді. Георгий Марк Велашвилидің Қазақстанға жасаған сапары Тбилисиде қызу талқыға түсті. Елге келісімен тілшілермен кездескен президент сапарының сәтті өткенін айтты. Грузиялық сарапшылар Қазақстан мен Грузияның қарым-қатынасы енді жаңа деңгейге көтеріледі деген пікірде. Екі ел басшысының кездесуін Тбилиси жұртшылығы зор ықласпен тамашалады. Себебі Георгий Марк Велашвилидің сапары тарихи деуге тұрарлық. Қазақстан мен Грузия президенттері кездесуінде экономикалық, стратегиялық және мәдени сабақтастық мәселелері кеңінен сөз болды. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев бір белдеу бір жол бастамасы аясында Грузияны транзиттік мемлекетке айналдыруға толық мүмкіндік бар екенін және ондағы мұнай-газ корпорациясы Қазақстанның өнімін Еуропаға шығаруға септігін тигізе алатынын тілге тиек етті. Біз бас қосуды мұқият тамашаладық. Қазірден бастап Қазақстанға транзиттік қызметімізді көрсете аламыз. Тіпті бірінші күретамыр жолдарды ұсынамыз. Бірінші ол Баку, Тбилиси, Джейхан мұнай құбыры. Екінші темір жол арқылы Қара теңізге тіке тартуға болады. Сондықтан да Грузия арқылы Қазақстанға кәрі құрлыққа төте жол табады. Біз қашаған кенішінің іске қосылғанын күтіп отырмыз. Сол кезде Қазақстанға үлкен көлемде мұнай тасымалдауға мүмкіндік туады. Ал саясаттанушы Мамук Арешидзе Қазақстан мен арадағы экономикалық сауда-саттық қатынасты кезінде Эдуард Шеварнадзе бастап кеткен дейді. Грузияның транзиттік ел екендігі сол кездің өзінде сөз болған екен. Кеңес үкіметі келмеске кеткеннен кейін Грузия бірден Қазақстанмен байланыс орната бастады. Сол кезде Эдуард Шеварнадзе қазақ елі басшысы Нұрсұлтан Назарбаевпен тығыз қарым-қатынас жасады. Сондай-ақ мемлекеттік қатынас та тығыз болды. Қайта жаңғырылуы тиіс болған Жібек жолының біраз бөлігі Грузия аумағында өтеді деп жоспарланды. Георгий Марк Велашвили тілшілерге берген сұхбат барысында ресми сапардың сәтті аяқталған және екі ел қарым-қатынасы болашағына үлкен бағдар жасалғанын айтып, өз ризашылығын білдірді. Ермұхамед Мәулен, Анна Анастасиади, Шалва Сурамилашвили, Хабар 24, Грузия. АҚШ Кубаға қатысы саясатын қайта қарап, Барак Обама жасаған келісім шарттың біраз бөлігін жойды. Бұл туралы президент Дональд Трамп Майамиде сөйлеген сөзінде атап өтті. Оның мәлімдеуінше мұндай қадам Куба билігінің саяси тұтқындарды босатпауы, яғни адам құқығының сақталмауына байланысты жасалып отыр. Қабылданған жаңа құжатқа сәйкес АҚШ Кубаға инвестицияны азайтып, саяхатты шектейтін болады. Бірақ аралдағы елге ұшақтардың қатынауы тоқтатылмайды және елшіліктер жұмысын жалғастыра береді. Айта кетейік, 2015 жылды қаңтарда АҚШ Конгресі Кубадан сауда-экономикалық эмбаргоны толық алып тастап, тамыз айында екі ел дипломатиялық қарым-қатынасты қайта орнатқан еді.
Мен бұған дейін уәде бергенімдей Кубаға қатысты жаңа саясаттың жүзеге асырылатынын мәлімдеймін. Ондағы билік зорлық-зомбылықты таратушы елдермен байланысын жалғастырып келеді. Ал алдыңғы келісімшарттың Куба халқына көмегі болмады. Тек ондағы жүйені байыта түсті. Лондондағы Гренфилд Тауэр тұрғын үйіндегі өрттен жапа шеккендер мен олардың жақындары наразылық шеруіне шықты. Шахар көшелерімен басталған шара Кенсингтон ауданы әкімшілігі ғимаратына басып кіруге талпыныспен аяқталды. Шерушілер биліктен апаттың себептерін анықтап, жапа шеккендерге дереу қаржылай көмек көрсетуді сұрады. Сондай қанша адамның қаза тапқан туралы нақты мәліметті жариялауды талап етіп отыр. Себебі билік опат болғандардың саны әдейі азайтып отыр деп күдіктенеді. Ал үкімет басшысы Тереза Мэй баспанасы қалған тұрғындар үш аптаның ішінде жаңа қонысқа ие болатынын мәлімдеді. Сондай ақ жапа шеккендерге 5 миллион фунт стерлинг бөлінетінін жеткізді. Еске сала кетсек, көпқабатты үйдегі өрт сәрсенбіге қараған түні болды. Соңғы мәлімет бойынша апаттан 30 адам көз жұмған, тағы 70 тұрғын із-түзсіз жоғалып кеткен. Өрттің неден шыққаны әлі анықталған жоқ. Бүгін Елордада Астана Арт Фест 2017 ірі мәдени жобасы басталды. Халықаралық деңгейде өтетін дәстүрлі шарадан тап қазір әріптесі Мөлдір Доспаева тікелей байланысқа шығып отыр. Мөлдір, биылғы фестивальдің ерекшелігі жайлы айтып берсеңіз. Қайырлы күн, Мақпал. Биыл Астана Арт Фест шарасы үшінші рет ұйымдастырылып отыр. Сондықтан астаналықтар бұл фестивальмен жақсы таныс. Ал бұл көрмесеңіз шағын ақпарат бере кетейін. Бұл бейнелеу, сәулет, мүсін, өнеркәсіптік дизайн, хореография және театр өнерлерін бір жерде тоғыстыратын алаң. Қазақстанның ең ірі мәдени жобаларының қатарына енетін фестивальде жергілікті өнерпаздардан бөлек Ресейдің, Украинаның, Ұлыбританияның, өзге де алыс және жақын шет елдерден келген 70-тен астам авторлардың жұмыстары қойылған. Қатысушылар идеялармен, тәжірибелермен, шығармашылық энергиялармен, білімімен өзара бөліседі. Ал көрермендер осындай әдемі көріністермен туындыларды серуендеп жүріп тамашалай алады. Сондай ақ биылғы фестиваль қонақтарын ірі театрландырылған шоу күтіп тұр. Ол бүгін кешкі сағат 20:30-да басталады. Фестивальдің тақырыбы «Номад Энерджи» деп аталады. Ол адамзат пен қоршаған ортаның шығармашылық және түрленетін күші деген мағынаны білдіреді екен. Көрермендерді жақын отты шоу, фестиваль үшін арнайы қойылған ерекше хореографиялық номерлер, арт нысандар, музыкалық шығармалар күтіп тұр. Айта кетейін, биылғы шараның басты кейіпкерлерінің қатарында жаста болса, есімі елге танымал балет әртісі Досжан Табылды мен Жандос Әубәкіров сияқты өнерпаздар бар. Театрландырылған қойылымдарда сондай ақ Қазақстанға белгілі артишок ұжымы өнер көрсетеді. Ал қазір менің қасымда Астана арт фестивалінің ұйымдастырушыларының бірі Аида Әділбекова тұр. Аида, бүгінгі фестивальдің мақсаты қандай? Біздің фестивальдің мақсатымыз ретінде біз заманауи өнерін және көркем өнерді халыққа ұсыну деп санаймыз. Яғни нұржол бойында серуендеп жүрген астаналықтар және қонақтар өнермен тікелей танысып, оларды көруге болады. Бұл дәстүрлі фестиваль биылғы шараның ерекшелігі қандай? Биылғы шараның ерекшелігі ретінде біз «Номад Энерджи» атты тақырыбымызды айта кетеміз. Яғни бұл жерде біз жаңа көшпенді туралы, оның кім екенін, қалай өмір сүретін және оның қоршаған ортасына әсері қандай екенін көреміз. Рахмет, Аида. Ал мен естеріңізге сала кетейін, Астана Арт Фест фестивалінің салтанатты ашылуы бүгін кешкі сағат 20:30-да басталады. Мақпал, эфирден кейін мен сізді осы жерге күтемін. Келіңіз, керемет шоуды бірге тамашалайық. Құрметті астаналықтар, бүгінгі күн райы ашық, нұржол желек жолында өтетін фестивальді тамашалауға сіздерді де шақырамын. Шара тегін ұйымдастырылып отыр, ал біз келесі сағаттарда әлі де толығырақ ақпарат беретін боламыз. Әзірге осы. Мақпал? Театрландырылған көріністерді менде жақсы көремін. Шақырғаныңызға рахмет, Мөлдір, міндетті түрде барамын. Астана Арт Фест шарасынан бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Мөлдір Доспаева.
Данияның Фаньор алында дәстүрлі батпырауықтар фестиваль басалды. Шараға әлемнің түкпір-түкпірінен саяхатшылар ағылып келген. Қазірдің өзінде Арал көгінен 5000-ға тарта батпырауықты көруге болады. Олардың арасында мұхит алыбы киттен бастап, сегіз аяқ, аю сияқты жануарлардың бейнесін байқау қиын емес. Тіпті кейбіреуінің қай елдігі екенінде оп-оңай ажыратуға болады. Шараға қатысушылар аралдағы ауа райының фестиваль өткізуге өте қолайлы екенін айтады. Жалпы фестиваль Данияда 1985 жылдан бері өткізіліп келеді. Биылғы шара екі аптаға созылмақ. Әзірге айтарымыз осы, назарларыңызға рахмет.